Байқоңырдан халықаралық ғарыш стансасына «Прогресс МС-13» кемесін ұшыру 6 желтоқсанға белгіленді. Жоспар бойынша бұл ұшырылым желтоқсанның бірінде жүзеге асырылуы керек болатын. Алайда Роскосмос мамандарының жүк кемесінен техникалық ақау табуына байланысты ұшыру уақыты кейінге шегерілді. Бұл ұшырылым қауіпсіздігін арттыру мақсатында қабылданған шешім болатын. Қазіргі таңда ескертулер қаперге алынып, борттық жүйелерді тексеру жалғасуда деп хабарлады ғарыш ведомствосындағылар. Ресейдің жүк кемесі ғарыш стансасына отын қорысынды жүктермен қатар экипаж мүшелеріне жаңа жылдық сыйлықтарды жеткізуі тиіс. Ресми көздерге сүйенсек, дәл осы күні Американың Dragon атты жүк кемесі де халықаралық ғарыш стансасымен түйіспек. Айта кетейік, шілде айында ұшырылған «Прогресс МС-12» кемесі ғарыш стансасына 3 сағат 21 минутта жетіп, жаңа рекорд орнатқан болатын.